Я қымбатты көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Бүгінгі күннің тақырыбы мемлекеттік тілдің мәртебесі биік деп алып отырмыз. Тақырыпқа қатысты өз ойларыңыз, сұрақтарыңыз болса, әрине мархабат, хабарласа аласыздар. Байланыс нөміріміз 45-38-00, Алтарас қаласының коды 872-62. Енді мемлекеттік тілде мәртебеңіз қандай қазіргі таңда? Өз ана тіліңізді құрметтейсіз бе? Осы сауалдарға жауап беріп кетсеңіздер, тікелей эфир барысында біз әріптесіміз екеуміз әрине қуанышпен сіздердің пікірлеріңізді естуге дайынбыз. Иә, мемлекеттік тілге өздеріңіздің бағаларыңызды беріп, арнайы сауалдарыңыз болса, бізге жолдай отырыңыздар көрермен. Осы орайда әріптес біздің қонақжай студиямызға тағы да мынау өзге ұлт өкілдері, меймандар, қонақтарымыз келіп қалды, таныстыра кетейін. Осы орайда Майорова Роза, Дүнген ұлтының өкілі, бүгінгі таңда тәрбиеші қызметінде жұмыс атқарып келе жатыр екен, және Николенко, Милания, Жамбыл инновациялық жоғары колледжінің студенті екен әріптес. Ал қош келдіңдер қыздар, көңіл күйлерің қандай? Рахмет, өз көрдік. Жалпы бүгінгі біздің тақырыбымыз мемлекеттік тілдің мәртебесі биік деп жатырмыз. Енді осы қазақ тілі жайында өздеріңнің пікірлеріңді білдірсеңдер. Қазақ тілін қашан үйрендіңдер? Тілге қызығушылық қашан пайда болды? Қайырлы таң. Менің есімім Николенко Милания. Мен Жамбыл инновациялық жоғары колледжінде 2-ші курста аударма ісі факультетінде оқимын. Бұрында менің арманым қазақ тілі үйрену болды. Қазақ тілі және басқа тілдері. Ең алғашқы мен өзіме мақсатымды қойдым. Қазақ тілі үйрену керек. Себептен мен Қазақстанда тұрамын, Қазақстанда мен оқимын. Және қазақ тілі ол мемлекеттік тіл. Сол үшін мен өз күшіммен, өз еркіммен қазақ тобына түстім. Өстіп мен қазақ тілін меңгеріп жатырмын. Тамаша, енді қазақ тілін үйрену қаншалықты қиынға соқты? Қаншалықты аралығында үйрендің? Достарың қазақтар көп пе? Мен 2-ші курста және мен 1-ші курстан бастап, мен қазақ тілі меңгеріп жатырмын. Және мен сіздерге Қадыр Мырза Әлі өлеңі оқып берейін. Иә, тамаша. Ана тілін біліп қой, еркіндігін тендігін. Ана тілін біліп қой, мақтанышым елдігін. Ана тілін арын бол, ұятын болып тұр бейте. Өзге тілдің дәрі бөл, өзің тілді құрметте. Әп, бәрекелді. Керемет орындау, үлкен алғыс айтамыз. Енді өзіңіз айтып өтсеңіз, өзіңіз таныстырып өтсеңіз. Армысыздар ма қазақ елі, үлкен рахмет шақырғандарыңызға. Мен кішкентайынан бастап, мектептен бастап уже қазақ тілін дегенде Қазақстанда тұрғандықтан жүрегінде кәдімгідей махаббат оянды, сүйіспеншілік оянды. Сол кезден бастап уже қазақ тілі үйреніп келдім. Достарым өте көп қазақтан. Сол сүйіспеншілік пен махаббаттың арқасында үлкен өмірге де жалғасын таптым. Қазіргі таңда жолдасым қазақ. Дулат, бабасынан таралған Шымыр ұлтының елінің келінімін қазіргі. Аллаға шүкір үш батырдай ұлым бар. Қазақ тілді үйрену жүрегімде тұрады ғой негізі. Кішкентайынан бастап бәрін маған мазақтайтын. Сен қазақ оюларға негізі қатты қызығасың ә дейді. Мен айтам, иә, негізі мен қазақ болып туылуым керек еді. Шынымен де Аллаға шүкір, қазір сенімді айта аламын. 100% қазақ болып сезінемін. Әрине, өз ана тілімді ұмытқан емеспін. Ұмытпаймын да. Аллаға шүкір, осы Қазақстанда туылғандығы. Ал осы орайда, Милания, сенің руың қандай? Ол жүрсің ғой деймін, әзіл әрине. Енді өз ана тілінде сөйлей алмайтын, білмейтін, өзге тілде сөйлейтін адамдарға енді көз қарастарыңыз қандай? Қандай шын айтсам, оларды көрсем, қапаланып қаламын. Қалайша өз ана тілінді білмей өмір сүруге болады? Қазір Инстаграм, телефон, негізі интернет дамыған заман ғой. Өте көп шығылатады қазақтың өздері. Шығата түрлермен, ой, мен Қазақстанда тұрам деп орысша айтады. Мен айтам, осы негізі, Аллаға шүкір кейбірлерге негізі бағы бар екен. Мен қазақ болып туылғанда, мен ондай адамдармен точно білмеймін. Орыс қалатын ба едік, ренжіс қалатын ба едік. Енді әрі қайсы Аллаға сана сезімі берсін. Ана тілін ешқашан да ұмытпау керек. Ол жүрегінде тұру керек.
сол себептен дұрыс емес. Солай ойлаймын. Себептен біз Қазақстанда тұрамыз, оқимыз және біз қазақ тілі білу міндетіміз. Бәрекелді, енді біздің мемлекеттік тіліміздің мерейін үстем болуға осындай біздің замандастарымыз, достарымыз, өзге ұлт өкілдері үлкен үлес қосып жатыр деп санаймын осы орайда. Енді өзіңіз тәрбиеші болып жұмыс атқарам деп айтып қалдыңыз, енді балаға деген махаббат та бар шығар жалпы. Енді балаға қараудың да өзіндік тәсілдері бар, жалпы адамның бойында тәрбиеші болу үшін қандай қасиеттер болу керек? Әрине, ең біріншіден балаға деген махаббат болу керек, түсініспеушілік болу керек. Тек қана бала емес, үлкен адамдардың да мінездері әртүрлі болады. Қазір қалай айтсам екен, балабақшада, болашақ бөбекжай бақшасында тәрбиеші қызметін атқарамын. Сол жерде көп нәрсе үйрендім. Негізінен өмірінен бастап, кішкентайынан бастап балаларды өте қатты жақсы көремін. Бірақ сол жерде одан да көп нәрсе үйреттім. Үйретті маған қазіргі таңда. Балалар қайсы күлкісімен даже сұрайтын балалар бар. Мұнайып отқан балалардың сұрақтары да бар. Оның бәрін жеке-жеке айтсам өте көп әрине, бірақ маған соның бәрін қазір біздің Кенжеман қызы үйретті, Салтанат Дүйсенбай қызылар үйретіп атыр. Балаға мынандай подход жасайсың, қарашы мына балаға қарада сұрақ қояды, мына балаға қарада, ол қазір көзінен қарашы не сұрап тұр дейді. Біз әрине білмейміз ғой, қазір жас мамандар өте көп, бірақ Аллаға шүкір үш батырдай ұлым бар, соларға қарап кішкене үйренгенімді айтамыз. Сол себептен қазір үйретіп келе жатырмыз балаларымен, ешқашан тіл таппай ондай болған емес. Балаларыңыз дүнген тілінде біле ма негізі өзі? Қазақшасы. Негізі оларды ешқашан, біздің отбасым, мен қазір жаңа отбасым ешқашан қарсылық білдірген емес. Бірақ мен өзім оларға қиыншылық туғызбас үшін әрине үйреткен жоқпын. Бірақ менің ата-аналарымен олар дүнгенше айтса, олар әйтеуір қазақша жауап берсе де, бірақ бәрін істеп жатады. Аллаға шүкір, қазір тұңғышым уже дүнгенше жай-жай үйреніп келе жатыр. Мен ешқашан ол жағынан ойланған емеспін негізі. Отбасының ішінде халықаралық қақтығыстар болып тұрмай ма әйтеуір? Жоқ. Розан, Аружан қарап тұрса, мына Розаның келбетінен таза қазақылықтың иісі шығып тұрған секілді. Роза атын Раушанға ауыстыру ойда жоқ па? Көп сүйтіп айтатын. Қазақ ақшада да киініп келіпсіз. Салт дәстүрлерді ұстанатын шығарсыз енді жаңа. Сол енді қанша халық бар, мақтанышын оятқым келді әрине. Өз ана тілін сөйлемейтін адамдарды әсіресе. Қазір мен өзге ұлт болсам да, үлгі болып отырсыз. Иә, үлгі болғым келеді шын айтсам. Шын жүрекпен соларға тілектеспін. Қазір тез оянып, ұйқыда жатса да әрине, қазақ тілге деген махаббатты оятқым келеді. Мен осы орайда айтқым келіп отыр, мынау дүнген ұлт өкілдерінен қазақша сөйлейтін көп достарым бар менің, мәселен. Көп азаматтарды айтып, ал орыс ұлтынан қазақша сөйлейтін азаматшалар кездестіру өте сирек деп ойлаймын өз басым. Жалпы қазақ тілін сізде сонда жан тәніңізбен сөйлейсіз бе сонда? Милания, иә. Бірақ мен точно айта алмаймын, бірақ мен... Қанша уақыт болды жалпы үйреніп жүргеніңізге қазақ тілін? Мен қазақ балабақшада болдым. Ол біріншіден, бірақ мен бірінші класстан бастап, 9-ші дейін мен орыс мектебінде болдым. Бірақ қазір мен өз еркіммен қазақ тобына түстім. Бірінші курстан бастап ол өткен жылы. Мен қандай мамандықта білім алып жатсыз? Аударма ісі факультет. Мен аудармасын. Иә. И мен бірінші курстан бастап қазақ тілін меңгеріп жатырмын. Енді басқа бейтаныс адамдар қазақша сөйлеген кезде таңғалып жатады ма? Сондай сәт, сондай бір қызықты сәттерді айтып берші есіңде болса. Бұл орыс қыз қалайша қазақша сөйлеп тұр деген сияқты таңданыстар болады ғой. Бәрі де солай ойлайды, бәрі солай ойлайды менің көргенде. Қазақша әндерді тыңдайсың ба? Әрине. Кімдерді, қай әншілерді жақсы көресің? Қайрат Нұртас. Мәссаған. Осы орайда мен де мынадай қызықты жағдай болған, айта кетейін, әңгіме болсын. Әзір күлмекке жақсы еді ғой, мен Игорь деген досым бар, интернаттан, облыстық дарын мектебінде интернатында оқығам. Барып Игорь осылай-осылай деп орысшамды бастап, бар білетін орысшамен сөйлеп жатсам.
Ты жомарт, ұялмайсың ба, қазақ емессің ба, қазақ тілінде сөйлемейсің ба деп. Сол кезде бір ұялып қалған жағдайлар болған еді. Сол секілді саған қарап, мен мінекей қателескен кейбір қазақтар, ана тілін білмейтін кейбір қазақтар ұялып отқан болар сіздерге қарап деп өзім іштей пайымдадым. Енді өзіңізде сондай сәттер бола ма? Қызықты сәт болса, бөлісіңіз. Әрине болады. Бір емес, екі емес, өте көп. Келеді маған, мысалы, орысша. Мен келін болып түскеннен бастап, папам. Келінме ешқайсы орысша сөйлемеңдер деді. Мен өте қатты қуандым негізі іштен. Бір жағынан қатты уайымдадым әрине. Қалай сөйлесемін? Негізі мен мектептен бастап қазақ тілді өте жақсы білемін. Беске бітірдім ол қазақ тілді. Бірақ қай тілде оқыдыңыз? Орыс. Орыс тілде оқыдым, бірақ қазақ тілді мен шынменде, шын тән жүрегіммен сүйіп оқитын. Құштарлықты, махаббаттың арқасында осы. Иә, сол. Папам айтатын. Орыс тілде келінмен сөйлемеңдер. Сосын бәрі қазақша сөйлеңдер деді. Ойбай, қалай болады ол дүнген ол орысша түсінсе жақсы ғой дейді. Сен бәрін айт, ол бәрін істейді дейді. Жауап бермесе де істейді. Шын айтсам, сол кісінің арқасында шығар. Қазір нақты, таза сөйлей алатын. Қатты қысылатын басында. Дұрыс емес айтып жіберсем. Көп қой сөздер бір-бірімен тең жүретін, бірақ мысалдар әртүрлі. Сол үшін мен қатты қысылатын. Қазір дұрыс емес айтып жіберсем не болады? Біздің үйден тек қана орыс тілден сөйлейтін рұқсат болатын адам ол сол менің қызым, келінім деп айтатын папам. Сол кісіге алғыс айтам қазір. Аллаға шүкір. Таза қазақша сөйлейтін арқасында сол кісі негізі. Тілдер басқармасына тоже алғыс айтқым келеді. Себебі мен сөйлейміз ғой енді әрине үйренеміз, бірақ жазу жағынан өте қиын. Қазір екі баламды, мамам, сіз дұрыс емес жазып отырсыз ғой мына жерде. Ұмытыру керек қой деп айтады. Сына үйретсеші енді мазақтамай. Мен қазақша судай сөйлеймін деймін. Мен көп қазақтарымның сөздерін дұрыстап бере аламын даже. Сен өзің қазақсың, сен былай айтып жатсың деп. Бірақ жазу жағынан өте нашар. Нашар деуге болады. Сол тілдер басқармасына өте қатты жазбаша қазақ тілін үйрену. Жоқ, қазір именно үйреніп жатырмын, соларға алғыс айтып жатырмын. Олар уже бір жылдан аса маған үйретіп жатыр, екі жыл болды. Енді керемет. Балаларым қазір уже спокойно жазып жатсам, мама, сіз үйреніп қапсыз ғой деп айтады. Соған қуанып отырамын. Осы орайда Меланияның отбасы жайлы естігім келіп отыр. Жалпы отбасында қазақша сөйлейтіндер бар ма сенен өзге? Жоқ, отбасында қазақша сөйлейтін жоқ. Тек өзің ғана қазақша сөйлейсің, иә? Мен өз еркіммен қазақ тілді үйрену болатын. Және отбасында тек қана орыстар. Тек қана орыс тілінде сөйлейді. Ал мен жалғыз өзім қазақша қазақ тілін үйреніп жатырмын. Енді оларға үйрету ойда бар ма? Иә. Мен кейде қазақ тілінде сөйлеймін. Ал менің отбасым мені уже басқа адам сияқты. Кейін жалпы Құдай қаласа мына балаларың отбасың болып жатқан кезде балаларыңды қазақша оқыту жалпы жоспарда бар ма? Болашақта енді. Болашақта иә әлі бар. Енді бос уақытыңда немен айналысасың? Енді жаңа оқу жылы басталды, өзің студентсің. Сол туралы айта кетсең. Мен өзім студентпін және келесі оқу жылдарында менің соңғы курс. Және болашақта енді қандай жоспарлар бар? Жоспарлар. Колледж үшінші курстан біткен соң мен өз мамандықпен жұмыс жасаймын. Тамаша. Енді студияға келіп, өзіңіздердің ойларыңызды, пікірлеріңізді білдіргендерге алғыс айтамыз. Өйткені басқа ұлт өкілі бола тұра қазақ тілінде сөйлеп, қаншама қазақтарға, өз тілінде білмейтін қазақтарға үлгі болып отырсыздар. Үлкен рахметімізді айтамыз. Енді бізді Жамбыл жұртшылығы көріп отыр, таңғы тілектеріңіз болса, әрине мархабат жолдасаңыздар. Таңғы тілектен бұрын бір өлең оқып жіберсем. Иә, тамаша. Мағжан Жұмабаевтың қазақ тілі. Күш кеміді,
айбынды ту құлады. Кеше батыр, бүгін қорқақ бұғады. Ерікке ұмтылған, ұшқыр жаны кісенде қан суынған, жүрек солғын соғады. Қыран қостың қос қанаты қырқылды, күндей күшті, күркіреген ел тынды. Асқар Алтай, алтын ана есте жоқ, батыр, хандар, асқар жандар ұмытылды. Ерлік, елдік, бірлік қайрат бақ ардын, жауыз тағдыр жойды бәріне бардын. Алтын күннен бағасыз бір белгі боп, нұрлы жылдыз, бабам тілі сен қалдын. Сол себептен, таңғы тілектен, бәріне денсаулық тілейм. Әр қазақтың шаңырағына, барлық ұлттың шаңырағына алан нұр жаусын деп тілеймін. Құрметті қазақстандықтар, өз ана тілімізді ұмытпайық, сыйлайық. Басқа Америка нелер тіл өкілдеріне таптамайық. Өз ана тілімізді бағалап, сүйіспеншілікпен қарайық. Мелания да бір ауыз тілек айтып кетсін, де? Мен біріншіден денсаулық, өз отанымызды ұмытпайық, қазақ тілді білейік, осы Осы орайда біз бұл қызықты жағдай деп ойлаймын мен. Осылай отырсымыз өзге ұлт өкілдерімен қазақша сөйлеп отқанымыз қызық жағдай шығар. Ал біздің жалпы тікелей эфирімізде де қызықты жағдайлар көп, дерек айдары бар тіпті. Енді көрермендерімізге сол қызықты дерек деп айтып қалдық. Жалпы қызық деректерден бөлек қызықты әндер де бар, көңілді әндер де бар. Арнамызға жаңадан қосылған көрермендер болса, бір көңілді әнді құрметтелі көрермендердің. Жолдасақ, ендеше қабыл алыңыздар, құрметті көрермен.